Қазақ тілі сөйлейтін адамдарының саны жағынан әлемдік тілдер арасында 70-ші, тіл байлығынан 3-ші орында. Сену ғойын десек те, деректер осылай. Ең бай тіл саналатын араб тілінде 12 миллион 300 мың сөз болса, бұл көрсеткіш ағылшын тілінде 750 мың, қазақ тілінде 600 мың, ал испан тілінде 300 мың, орыс тілінде 150 мың екен. Ал қытайлар болса, 87 мың 19 иероглифті қолданады. Демек, қазақ тілі әлемдегі ең бай тілдердің төрінен орын алады. Дандай Ысқағұлы, филология ғылымдарының докторы, профессор. Я, ғалымдарымыздың, шырайлы тіліміздің әлемдік тілдер арасындағы орнын белгілеуі бізді селт еткізбейді. Бұл әншейін ғылым үшін сынды, ал біздің елімізде керісінше қазақ тіліндегі сабақтардың сағаты қысқарып жатыр. Жаңа оқу жылынан бері орыс мектептеріндегі қазақ тілінің саны қысқарды. Білім министрлігінің бекіткен бағдарламасына сәйкес, бұрын 5 сағаттан өткізіліп келген қазақ тілі сабағы енді 2 сағатқа кеміді. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қазақ тілін енгіздік деп оны жалпы балға есептемеген секілді, сөзбеніс тағы да 2-ге жарылды. Белгілі саясаттанушы Дос Көшім елбасының Қазақстанның болашағы қазақ тілінде ұстанымы аясында Мәдениет және ақпарат министрлігінің тапсырмасымен Теміртау қаласында дөңгелек үстел өткізді. Мемлекеттік тіл мәселесін орыс тілді ортада көтеруді мақсат еткен жиынның ұйымдастырылуына қалалық ішкі саясат бөлімі мұрындық болды. Отырыста орыс сыныптарындағы қазақ тілі сабағын қысқарту турасында бір емес, бірнеше пікір айтылды. И из этих 17 вопросов, которые мы провели среди русскоязычных граждан, 2 вопроса поддержали русскоязычные. Я сразу скажу, какой вопрос. Первый вопрос. Там был один вопрос. Как вы считаете, нужны ли часы казахского языка в школе было больше? Это поддержали. Второй вопрос был тоже очень такой немножко жестковатый. Я не ожидал, что будет поддерживать. Второй вопрос был. Как вы считаете, нужно ли убрать из программы «Русская литература», вместо него вести «Литература мира». Почему мы должны знать только одну литературу, русскую литературу? Почему мы не можем знать Рабиндра Тагора, Гёте, Лондона, может быть, скажем, Конфуций и так далее? Если мы хотим быть цивилизованным государством. Вот это два поднимали. Вот такие несколько у нас было исследовательские работы. После этого мы пришли к мнению, надо поговорить не просто казах с казахом о казахском проблеме, прийти в русскоязычную среду и обсуждать этот вопрос с вами. Наше поколение молодые, которые учатся, да, они должны с 1 класса до 10 класса, после 10 класса должен поговорить на национальном, то есть это государственном языке, правильно? А на деле Министерство образования в этом году сократили в школах казахский язык. Сократили язык. Да? Это одно. А второе, вот это экзамены, это казахский язык не учитывается. Это же абсурд какой-то. На изучение госязыка, казахского языка в течение 11 лет, да, сейчас вот тут говорится, а потом в ЕНТ он не учитывается совершенно. То есть это лишняя трата времени, сил, то есть мотивации у детей к изучению подготовки ЕНТ нет, нулевая мотивация, а время тратится. Математика есть каждый день, а казахского языка нет каждый день в школе. Он идет в школе, по-моему, 2 раза в неделю, да, насколько я знаю. Сделайте как математику, каждый день казахский язык. Почему математику делают каждый день? Там литературу каждый день, а казахский язык 2 раза в неделю. И оттуда все, дети, тот ребенок, который выйдет со школы, уже будет знать казахский язык. Жиын соңында Дос Көшім арнамыздың тілшісінің көтерген мәселелер қаншалықты тұшымды, шешімін қалай таппақ деген сауалдарына арнайы жауап берді. Міндетті түрде біз осы дөңгелек столдардың жалпы қорытындысын үкіметтің алдына, министрліктердің алдына қоямыз. Мысалы, бүгінгі мысалы айтылған пікірлердің ішіндегі маған өте ұнағанының біреуі бұл жаңағы жалпы тестілердің ішіне қазақ тілін міндетті түрде енгізу және оның балының жалпы балға есептелуі. Бұны орыс тілді азаматтардың бәрі дерлік қолдады осы бағыттағы мәселені. Егер дәл осы мәселені жүзеге асыратын болса, қазақ тілін мектептердегі үйрену мәселесі 100 есеге күшейеді, себебі олар сол арқылы ертең, не дейміз, жоғары оқу орнына түсіруге мүмкіндік алатыны белгілі. Дәл осы сияқты содан кейін барып осы Теміртаудың ақсақалдарының айтқан пікірлеріне мен риза болдым да, біз әлі күнге дейін тек қана әйтеуір
бірдеме болып кетемекен деп жалпақтап отыра бермеуіміз керек, нақты мәселелерді талап ететіндей деңгейге көлуіміз керек. Себебі сонда ғана қазақ тілі белгілі бір ұшпаққа шығады. Біз өзіміз басыла берсек, біз өзіміз жаңағы анау не болып кетеді екен деп төзімділік таныта берген уақыттарда бұл мәселе сол орында қалады деп қазақтың жаңағы осында ақсақал шалдарының ашық айтқаны. Менің ойымша бұл мәселені орыс тілдерде ешқайсысы қарсы келген жоқ. Иә, біздің 25 жылға дейін осыны мәселені түсінбегеніміздің өзі мүмкін сол қазақтардың өзінің қазақ тілді қолданбаған шығар деген мысалы пікірлер айтылды. Оқу бағдарламасынан қазақ тілі пәнінің қысқаруы мемлекеттік тілді оқушылардың меңгеруіне кесірін тигізбеді ме деген сұрақтардың жауабын қаламыздағы 101-ші мектеп лицейінен алғандай болдық. Бәлкім басқарманың оқыс пікір айтуға жол жоқ деген тапсырмасы болар, қазақ тілі сабағының кеміп жатқанына қынжылыс ашық білдірілмеді. Вообще, наверное, скорее всего, по всему Казахстану, к 11 классу на казахский язык выделили только 3 часа. Я считаю, что это никак не повлияет на наше учение, но все-таки трудно. Бұл бізге кедергі жасамайды, өткен біздің оқушыларымыз қазақ тілін білуге өте тырысады және біледі. Біздің мұғалімдеріміз бізге өте көмектеседі. Олар болмаса, біз қазақ тілін осылай жақсы білмеуші едік. Менің атым Петренко Дарья. Мен 8-ші сыныпта оқимын. Мы больше занимаемся самостоятельно, но также с учителями. Бұл жоғары сынып оқушыларының көзқарасы. Мемлекеттік тілді оқушылардың барлығына бірдей меңгерту үшін ұстаздар қауымы ендігі 3 сағатта озық тәжірибелерді қолданбақ. Жаңа оқу жылында бұл мен енгізіп жатырмын. Бұл балалардың қызығушылығын арттырып, қазақ тіліне деген жаңағы құлшыныстар оятуда. Қазір мен тек 2-3 бала ғана жұмыс істемейді. Орыс сыныбы болғаннан кейін 16 бала бөлікке бөлінеді, сол тек 16-тан. 16 баланың түгелі барлығы қатысады. Сонымен қатар бізде кері байланыс жүргізіледі. Өзін өзі бағалау. Бұнда сыни тұрғыдан ойлана келіп бағалайды. Ол тек қана айдан аға бес немесе ығыраға. Бағаны сіз қоймайсыз? Бағаны мен қоймаймын. Қазір бағаны балалар өздері қояды. Ең артында суммативті жинақты бағаны әрге мен шығарамын. Бақыт Әуез қызы 5-ші сыныптағы сабағын 21-ші ғасыр мектебі қандай болу керек деген тақырыпқа арнаған. Үш топқа бөлінген балалардың барлығының дерлік сөйлеуі міндеттелген. Ұстаз басшылыққа алып отырған өкіл стратегиясының мақсаты да осы. Біз кластық құрастылды. Оның тақырыбы 21-ші ғасыр мектебіміз. Біздің ойымызша 21-ші ғасырда мектепте жаңа футбол алаңда, жаңа спортзалда, үлкен асханалар, жаңа технологиялар, жаңа кітапталар, кітапханалар, әдемі кабинеттер және үйірмелер, жаңа компьютерлер және жаңа жиһаз, Wi-Fi. Мектеп директорының орынбасары қазақ тілінің сағатын қысқарту арқылы 2 сағаттық жүктемені азайттық. Бұл өз кезегінде балалардың өз бетімен дайындалуларына мүмкіндік туғызбақ дейді. В этом году госстандарт, новый госстандарт вернул в норму учебную недельную учебную нагрузку учеников и увеличив школьный компонент, вернув нагрузку школьного компонента. Школьный компонент образования предполагает, что сама школа, само учебное заведение наполняет его содержанием в зависимости от собственной специфики и от заказа и желания родителей. Осылайша әрбір білім ордасы қалауларымен жаңа фәндер енгізуге құқылы. Алайда қазақ тілінің сағатын сақтап қалуға құзыреттері жетпейді. Біз мәселенің мән-жайын толығырақ білу мақсатында облыстық білім басқармасына арнайы ат басын тіредік. Ал жауап мынадай болды. Биылғы жылдың оқу жылының өзінің жалпы ерекшелігі негізі бұл өзінің жаңа оқу жылының жаңа стандарт енгізіліп отыр. Иә? Жаңа стандарт енгізілгенде бұл тек қана қазақ тіліне ғана байланысты, мысалы қосылып алынды деп айтуға болмайды. Бұл барлық пәндерге қатысты. Бір пәндерді бір сағаттан қысқарды, бір пәндерді 2 сағаттан жаңағы ұзартылды деген сияқты. Әрине бұл орыс тіліндегі қазақ тілдері мемлекеттік тіл болғаннан кейін айрықша көңіл бөлініп отыр. Иә, 2 сағат қысқарды деп. Бірақ 2 сағат қысқартылғанменен бұны түсіндіруге болады. Бізде ұлттық бірыңғай тестілеу бойынша жаратылыстану бағыт дейміз ғой,
жаратылыстану бағыттағы пәндерде бізде көрсеткіштері айтсақ нашар деп айтуға болады, иә? Ол математика жаңағы, физика таңдау пәндері бойынша көрсеткіштері кішкене нашарлау. Сондықтан осы математикалық бағытты кішкене көтеру, өзгерістер ағылшын тілінің пәнін енгізуіне байланысты. Бұл өзгерісте тағы да информатика пәні 5-ші сыныптан бастап енгізілуіне байланысты деп айтамыз, иә? Енді әрине бұл қысқартылуы бұл орыс тілді балаларға жаңағы басқа ұлт өкілдеріне әсерін тигізбей қоймайды. Стандартты сағаттан бөліп қажет болған жағдайда қазақ тілін қосымша пән ретінде енгізуге болады екен. Егер де мектепке қажеттілік болатын болса, абайтану менен алаштануды кіргізіп жатырмыз ғой бір сағаттан. Сонымен қатар, өзі егерде мектепке қажеттілік болатын болса, жаңағы вариативтік сағаттан немесе вариативтік есебінен бір сағат немесе бір жарым сағат өздеріне мектепке қажеттілігіне байланысты қосуларына болады. Жаңағы қазақ тілі сағат. Осылайша қоғамды селт еткізген бұл мәселенің барысын әдеттегідей уақыт еншісіне қалдырайық. Келесі сюжетіміз өмірін Қазақстанмен, яғни қазақ тілімен байланыстырғысы келген қаршадай орыс қызының қазақ мектебіне ауысу турасында болмақ. Арина Дабытова Жамбыл атындағы номер 7-ші дарынды балаларға арналған мектеп-интернатына биылғы жаңа оқу жылында келген. Баласының болашағын қазақ тілімен байланыстырған ата-анасы оны облыстағы білім көрсеткіші алдыңғы қатардағы білім ордасына әдейілеп тапсырған. Неге қазақ тілінде білгің келді? Неге қазақ мектебінде оқығың келді? Себебі Қазақстанда тұрдым, қазақ тілін білу керек. Сонда маған қазақ тілі өте ұнайды. Мен де ағылшын тілім жаттайым. Сонда маған тілімді жаттай өте ұнайды. Жалпы саған тілдерді меңгеру қиын емес. Қиын емес. Жаңағы ағылшын тіліндесің, орыс тілі өзің ана тілің, қазақ тілін. Қазақ тілінен қиналатын тұстарың бар ма? Жоқ, бірақ мен тақырыпты жаттайым, бірақ қиындықтар жоқ. Анам да әкем де қазақ тілінде аздап түсінгендерімен жауап қата алмайды деген Арина, олардың өзін қазақ мектебіне бергеніне дән риза екендігін ұмыт қалдырмады. Ал мектеп басшылығы орыс қызының осында оқу ниетіне қолдау көрсетіп, түсуіне жеңілдік жасаған. Ол да балаларға керек тәрбие. Биылғы оқу жылында көрші 34-ші мектептен Давыдова Арина деген бала келді, ата-анасы келді. Таза орыс мектебінен ауысып келді. Сол орыс мектебінен ауысып келді. Енді ата-анасы өтініш жасады. Сіздердің мектеп жақсы екен, осы баламды осында оқытсам, осы мектепке түсудің тәртібі қандай деді. Сосын мен айттым, біздің жарғы бойынша бізде бастауыш сынып жоқ. 5-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін бос орындарға конкурстық негізде емтихан тапсырып түседі. Бірақ мына бала өзге ұлттың өкілі болғандықтан мен емтихан алмай ақ қойын, қызығып отырмын. Сосын әлгі Аринаның білімін математикадан тексеріп көрбем, өте білімді екен. Сосын конкурстан тыс ол кісіге бір жеңілдік жасап, өзге ұлттың өкілі болғандықтан биыл 7-ші сыныпқа қабылдадық. Құрметті балалар, енді біз мына әдебиет сабағымызды әр қарай жалғастырып, бұрынғы өткен шығармаларымызды 6-шы сыныпта өтейік, қайталайық. 6-шы сыныпта өткен Абайдың өлеңін бізге Адина қазір оқып берсін. Әсімпаз болма әрнеге, өнерпаз болсан арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тапта бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуанға, әділет шапқан кімде бар, сол жарасар тоғанға. Жамбыл атындағы нөмір 7-ші дарынды балаларға арналған мектеп-интернаты қаламыздағы тұңғыш оқу ордасы. Негізі 1927 жылы қаланған. Мәселен, Қарағанды шаһары келер жылы 80 жылдығын атап өткелі жатса, бұл мектептің құрылғанына 86 жыл толмақ. Жылдан жылға көрсеткішіміз жақсарып, ұлттық бірыңғай тестті нәтижесі бойынша биылғы жылы облыс бойынша 3-ші орынға шықтық. Бұл үлкен жетістік. Бұл осы жерде жұмыс жасап отқан мұғалімдердің еңбегі. Бұл мұғалімдерді айтатын болсам, кезінде Қарағанды қаласының құрметті азаматы болған Дүрахмет Қайырбаев деген ағамыз осы мектепке жақсы мұғалімдерді облыстың басқа да облыстардан таңдап алып, енді бір мақтанып айтуға болады, екінің бірінің қолынан келмейді.
Балық басынан арғарай тілімізді тістей қоймасқа амалымыз жоқ. Облыстық білім басқармасының тамыз кеңесі бастан аяқ ресми тілде өтті. Облыс өңірінің түкпір-түкпірінен жиналған 5000-нан аса ұстаздар мен ата-аналардың 90% қазақ болса да жағашқан жан болмады. Баяндамалар орыс тілінде жасалды. Бұл алқалы отырыста қазақ тілі сағаттарының қысқарып жату мәселесі түсіндірілер деп күткен едік. Алайда мәселе қозғалмақ түгілі, жиында қазақ тілі сырт қалды. Әкімнің кіріспесінен өзге. Бүгінгі кеңес жұмыс, нәтижелі болады деп сенемін. Бәрлеріңіз ұялмай осы бүгінгі тақырыпқа сәйкес ой-пікірлеріңізді айтып жұмысымызды өткізейік. Уважаемые участники форума, я рад приветствовать вас всех на августовской встрече работников образования области. Облыстық білім басқармасының жетекші маманы сөзін бірден ресми тілде өрбітті. В дискуссии приняло участие более 5000 человек. Анализ комментариев участников дискуссии выявил общую картину мнений о перспективах дальнейшего развития системы образования области. Онлайн режимінде өткізілген жиынға облыс өңірлерінің оқу ордалары да атсалысты. Олар да алдыңғы арбаның ізімен дөңгеледі. Қазақтың қарнының ашқанына емес, қадірімнің қашқанынан алаймын деген сөзі осындайда айтылған болар. Махаббат қайрат екеуде.